Армысыздар, эфирде астарлы ақиқат, және сіздермен бірге әдеттегідей мен Дина Төлепберген. Бұл бағдарламада тек шындық пен шынайы оқиғаларды біз ашық көрсетеміз. Тулғалы тағдырдың ауыртпашылығын көрген бұл егіздердің есімі Айым мен Күнім. Жатырда жатқанда ақ дәрігерлер екеуінің де жүрегінде ақау барын жеткізген. Диагнозды естіген бойда әкелер дүниеге келмеген балаларынан бас тартады. Баланың диагнозын білгеннен бас тартқанда неге көтересің деді. Бас тартқанда мысыл тастады, неге көтересің деген деді. Сосын мен айтам, Құдайдың бергені, Құдай өстіп көтертіп қойды. Маған енем де, жаңағы енемнің қайын сіңлісі, күйеуінің әпкесі де, сен өзің виноватсың, сен баланы, баланы ауру қылып туып отырсың. Тем более сен өзің де аурусың, сен өзің ауру екенсің ғой, өзің ауру, неге айтпайсың? Мен уже 7 ай болғаннан кетіп қалдым, маған жаны ашыған жоқ, байым екен. Күнімі мен Айымына уайымы көп, еңлік қазір мына жалдамалы үйде әжесімен тұрады. Екеуі зейнетақымен жәрдемақыны егіздердің еміне жұмсап жан бағуда. Шөберелерімді шырылдатып шетке тебе алмадым деген Мұрзангүл апада күйеу баласының қылығына қынжылады. Мынау ешқандай керектес келіп көргенде жоқ қой, қалдарын қалай дегенде жоқ. Бәнесіға түсіп атқанда да шақырып айтып аттық, не бәнесіға келген жоқ, ешқандай қатысқан жоқ келген. Бір аяғым көрді, бір аяғым жерде. Ертең мен көзім жұмылып кетсе, еңлікке қарайтын адам жоқ, екі баласымен. Сол еңлікті бір тұрақты орынға тұрғызып кетсем деген ойым бар. Алты айдан бері аурумен жалғыз арпалысқан ана туғал перзенттерін көрмей, тіпті тегін бермей кеткен күйеуінен енді алимент талап етпек. Өзің алтынмен аптап, күміспен қаптаймын деген аузыңда мен айтқан сөзіңді далаға шығарып отырсың. Мен бұндай нәрсеге келсем деп ойлаған жоқпын, басыма мынандай жағдай болады деп ойлаған жоқпын. Қиын болды, өйткені маған ары бері жүгірдім, квартира жағына қиын болды, баланы мына жаққа алып келдім, мына жақ сиырыс болды, маған кетуге тура келді. Сонымен немересі мен шөберелерінің мәселесін күйттеп, біздің студиямызға Мұрзангүл апамыз келіп отыр, қарсы алайық. Көмектес жерейін, сәлеметсіз бе? Қош келіпсіз. Рахмет. Өзіңіз Алматы облысынан боласыз қой, а? Жасыңыз сұрасам бола ма? Болады. Қаншада сіз? Жасым 73-те. 73-те сіз. Ал мынау немереңіз еңлікше? Бұл немерем 22-де. Енді қазір мынау сюжеттен байқап көргеніміз, немереңіз, шөберелеріңіз, бәрі де сіздің жаныңызда екен ғой. Сіз бағып қағып қарауға көмектесіп жүрсіз. Көмектесіп жатырмын. Ал еңліктің өзінің туған ата-анасы туралы айтып бере аласыз ба? Олар қайда? Еңліктің сіздің балаңыз ғой. Әкесі менің жаңғыз ұлым. Сіздің ұлыңыз. Еңлік жаңғыз қызы. Ұлы да қызы да осы. Бірақ та мен еңлікті өзімнің қызым деп айта аламын. Өйткені 6 айынан бастап мен бақтым. Менің қарамағымда болды. Неге бұлай болды? Бұлай болғаны шешесі ажырап кетті, кетіп қалды тастап. Содан бері келген жоқ па қызына, қарайласқан жоқ? Келді. Оның кейін қызы 5 жасқа келгенде келіп, атке шешесі келін келіп, қарайласып, осы күнге дейін қарайласып кетіп тұрады, қалжағдайын біліп қызым. Әкесі үйленген ғой? Әкесі үйленген. Баланы сіз бақтыңыз? Мен бақтым. Өзіңіз өз қолыңызбен ұзаттыңыз ба? Өз қолыммен ұзатқан жоқпын, қызды алып қашып кетіп қалды ғой. Ендіше сол кім алып қашты, қалай алып қашты, осы жөнінде мынау деректерді қазір үлкен экраннан көрейікші бәріміз бірге. Апатай, анау экранға қарасаңыз. Thank you.
Тұрармен қалай танысып, қалай неге алып қашып кетіп жатыр? Қызыңыз өз еркімен шықты ма енді? Біздің ауылда бір бұлардың тұсқаны бар екен. Соған мұнаның әке сүйесінің Бибігүл деген қарындасы келіп, сыртынан айттырып кетеді. Содан кейін пір шалмаған келді. Сіздің қызыңызға құда түсіп келді, біздің бір ұзынағашты сіңліміз бар еді деп. Сонан кейін мен айттым, енді жасы келді. Мен қарсы болмаймын, өтер сөйлесіп көрсін. Біз құда құдақ емен сөйлесіп көретін. Ол кезде мынау еңліктің жасы қаншада? 22-де ғой. 22-де. Апата, мынау суретке қарасақ, жап жақсы жігіт сияқты. Бірақ неге сонда екі мынау балаларынан безіп, әйелін де бәрін де тастап жүр ғой енді? Соны қараңызшы енді. Қарасаң, мінекі екеуі жарасып тұр, рас па? Өте тәремесі. Ал енді 5 ай болды еңлік босанды. Баланың операцияға түсіп атыр. Ананың өзі операция жасады. Енді тағы жасаймыз деп атыр тілгілеп. А мына қозы екіншісінде де бар дейді тесік. Мұнда жасаймыз. Біз қиналып кеттік. Туа салып баланы құшақтап мен бағып атырмын екен. Дәрі дәрмегін берем, алып берем. Мен алам 93 пенсия. Мынаның пособиесі. Не ауру, не ауру апа? Балаларда. Балаларда жүрегінде жаңа ахау парок сердце тесік па? Тесік бар деме, сондай дейді. Біреуіне жасалды, бірақ қиын болды. 7 сағат жасады, 2 неделя реанимацияда жасады бала. Өліп қала жатып, сонда қызыма айтты, мана күйеуіңе білдір. Айт, келсін. Бұл ұзбандар жасайын деп атыр деп айтты. Жасағаннан кейін ана шырамдарын жіберіп сурет бенде көрсетіп айтты. Бірақ былқ етіп кемеді ешқайсысы. Арада міне жарты жылға жуық уақыт өтіп бара жатыр. Бір төбе көрсетпеген. Иә. Көрдің. Не ақшасын төлемейді. Көк жоқ. Көмектеспейді. Қиналып кеткенін көйін беріп отырмын. Әйтпесе мен бұл жерге шығайын деген ниетім жоқ болып кетті. Осы ары қарай қалай өмір сүреді енді бұл қыз екі балам. Жарайды, мен көмек бермесем. Ертең өсіп жүріп мен өзім денсаулығым жоқ. Зоб учетта тұрамын, жүрегім ауырады, давление. Ертең бірдеңке аяқ астынан болып кетсе мына қыздың жағдайы не болады деп мен беріп отырмын. Сүйеніп келіп отырсың. Заңмен сөйлейтін болсақ, мынау балалар туылды ма, әкесі жауапты. Егер тастап кеткен жағдайда да ол алимент төлеуге міндетті. Әгер әке шын әкесі болып жатса. Бірақ мен сіздердің құжаттарыңызды қарап шықтым. Мынау әкесі деген тармақта Тұрардың есімі жазылмаған. Ол жағдай, әрине мәселе жағдайларыңызды қиындатып тұр. Ол дегенің отказ берген ғой. Барған кезде үйленгеннен кейін бала отказ беріп отыр ғой. Апа, енді бұл дау болғаннан кейін дау ешқашанда бір жақты болмайды ғой. Тұрар не дейді екен? Неге балаларынан безді? Неге әкелікті мойындамай жүр? Неге төбе көрсетпей жүр? Осы сұрақтарға жауап алу мақсатында мен редакторымды сол Тұрарды іздеп табыңдар деп тапсырма беріп жіберген болатын. Енді экранға қарайықшы, мына анықталған деректер ақпараттарға мән берейік. Ащы судағы Жалғаубаевтардың босағасын еңлік бір жыл бұрын аттаған, бірақ қабырғаға ілінген мына отбасы мүшелерінің суретінің ішінен келінді көрмедік. Құрсақтағы қос қызынан қашты деген Тұрардың өзі ата-анасының рұқсатымен сұхбатқа келісті. Жарым жағдайды жөндеп айтқанда, бұндай былық болмайтын еді дейді ол. Ештеңе айтқан жоқ маған. Если мынандай жағдай қолға жеткізбей, ол маған айтса, ойын бәрін тосыны. Балда ауру болып тұр, мына жағдай мынандай болады деп. Ол отбасына емес, бірінші маған түсіндірген кезде, от мені өзі тошын қабылдаймын. Ертең ол білсін өмірін, чтобы менімен до конца жүретінін, ол мен қасымда сүйеу болатынын білген кезде, мен оны ешқайда жібермей, мен түсінгенде мен оны түсінетін едім. Ол енді баласынан шыны керек ғой, мен бас тартып не істеген жоқпын. Босанғаннан кейін папамыз екеуміз бардық больницаға. Енді қашан шығасың деп сұраған кезде ол айтты. Примерно ертең или ар күні сол екі үш күнде шығарып қалады деді. Болып жарайды дедім, мамамыз звондаған ғой еңлікке. Алмай қойған телефонды мамамыз звондаған кезде. Роддомға шығарып алуға барған жоқпын. Типа келмей ақ қой деп маған айтты, мен намысыма деп сөйледі ол. Өте түсініксіз. Маған ештеңкені айтпады. Өтірік. Балалардың ауру екенін білмедім. Өтірік. Перзентханадан қайдан шығатынын білмедім. Барсам жоқ. Осында енді әңгімес. Бұлар басында өтірік айтты ғой әке. Той жасайын деді, Құдай көрсетемін деді. Оның бір болған жоқ қой. Егіздерім ауру болады деп қиындықтан қорқып тастап кетті деп айыпталған әкемен жарнамадан соң студияда сөйлесеміз.
Байымда табайты, баланың не керек бар, неге көтерін дегенде қылды. Көңіліңіз толмады ғой келді? Болмады келді, балама пышақтықты. Тура белімді ұстаған кезде қан, қолым қып-қызыл қан болып жатқанын көріп тұр. Сендердің қандарың ғой құдағи, мен неге жүруге тиіспін? Эфирде астарлы ақиқат, бір аяғым жерде. Бір аяғым көрде. Студиямызға Алматы облысынан Мырзанкүл Әбдікәрімова келіп отыр. Айтуынша, немересінің күйеуі балаларында ақау барын естіп, тумай жатып тастап кеткен. Алтайлық егіздерге еміздеген апа жағдай сұрамай жауапсыз кеткен күйеу баласынан тым болмаса алимент өндіруге көмектесуді сұрап келді. Бұған Тұрар Жалғаубаев не дер екен? Дәл қазір ол өз ақиқатын айтпақшы. Тұрар деген жігіт, сен боласың ғой. Анаң қасыңда. Енді кәмелет жасына толғансың ғой. Толған. Жасың қаншада? 24-ке толдым жақын. 24-ке. Демек, мен саған сұрақтарды төтесінен қоя берем. Өзің жауап бере аласың ғой, иә? Еңлік қазіргі таңда басты біздің әңгімеміздің арқауы болып жатқан. Сүйіп қосылдыңдар ма жалпы? Ол. Сезім болды ғой. Болды. Бірақ көп жүрген жоқсыңдар. Көп жүрген жоқпын. Бір-екі рет кездестік, сосын телефонмен сөйлесіп жүрдік. Алып қашу ол кімнің идеясы болды? Ол маған айтты, үйленейік деген, үйленейік деп айтты маған. Өзі ме? Өзі айтты. Үйдегілерді айтты, үйлен деп қоймағаннан кейін. Атанам қарсы болмады ғой? Атанам қарсы болған жоқ. Оларға алдын ала айттым, мен үйге түсірем, ауылдағы үйге алып келем дедім. Сонымен үйге келін қып түсіргеннен кейін? Заңды некеге тұрдыңдар ма? Беташар жасадық, ауылда бір аптадай болдық. Сосын мешітке барып некеге тіркелдік. Енді мешіт ол заңды неке емес қой. Бұл шариғаттың енді, ол сіздердің әдебіңіз жарайды. Сосын ЗАГС-тен барып бір қағаз алып келді, ЗАГС-тен барып бір қағаз алып келіңдер деді, мешіттен жіберді. Сол қағаз алып келуге уақыт тұра алмай қалды, сосын аяғы ауыр болып, өзім жұмыста болдым, өзім еш уақытқа көп қалып болғанмын ғой, жұмыстан. Қасы заңды некелерің жоқ? Иә. Сонымен қанша уақыт бірге тұрдыңдар? Ауылда бірінші үш айлай тұрдық, одан кейін әпкемізді үйіне келдік. Неге? Сонда бөлек шыққыларың келді ме? Жоқ, әпкем үйіне. Мен Алматыда жұмыс істейтінмін, ауылда емес. Сосын әйелімді әпкем үйіне әкелдім. Енді мынау бала сүюді бірге қаладыңдар ма? Иә. Жоспарладыңдар ма? Иә, жоспарладым. Көз қуанышым ғой, не болса да бірге қаладым, соны керек. Қатты қуандым, аяғы ауыр деген кезде. Дос балдарыма да звондап айттым, мамама да айттым, әкеме де айттым. Мама, осындай осындай деп айттым. Бірақ баланың диагнозын білгенде ше? Онда көтердім. Көтердің? Сабырмен, ақылмен, жеңеміз, Құдай күш қуат бізге берсін дедің бе? Иә. Сөзің түзу, бірақ расында солай болды ма екен? Еңлік бізге мүлдем басқа бір әңгімен айтқан. Иә, уақыты жақындады ғой. Қазір экранға назар аударшы, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Аяғым ауыр екен деп едім, байым былқ еткен жоқ. Әкпелеріне де айттым, бәрі былқ еткен жоқ. Байымда да айтты, баланың не керек бар, неге көтерін дегенде қылды. Сон маған мысылда тастады байым. Алдырып тастайсың ба дегенде. Мен ішпейм деген бай, мен беташарда не істегенін білсе, бес бөтелке арақты өз жаңғыр ішті. Достар келеке қып тұр, мен қатыныма тимеңдер деп қойып, аяғынан тұра алмайды бүйтіп. Пейбаны былай ішкен, Тұрар, мен сені жек көрген жоқпын, жақсы көрдім. Барыңа көндім, сол кезде мен саған айтқам, босқа басымды қинамай менің бір ай болған кезде. Апарып таста қалай алдың, солай деді. Ой, қойшы, не қыласың, немене бәрі жақсы болып кетеді деп шықтың. Енді ақыраяғы мынау болды. Маған жүрегімі батырып тұрып айтқан, сен келгелі шаңырағым ортасына түсіп кетті, сен жоқ кезде біз тып-тыныш бақытты өмір сүріп жатырмыз. Маған айтпақшы, мына 7 ай болды ғой сонда, 7-8 ай мен больница деп қаңғыр байым айтты, мә, жүр, неке куәлігін алып алайық, жүр дегенде байым одан қашты ғой, алмаймын деді. Алмаймын, не істеп аласың маған? Кімге сенеміз? Анаңыз бәлкім ақиқатты айтар. Келініңіз бұлай деп тұр. Ұлыңыз басқаша сөйлеп тұр. Жүктілікті білдіңіз. Жүктілікті білдік, иә. Қуандыңыздар ма? Қуандық, иә. Ал баланың диагнозы туралы естігенде ше? Баланың диагнозын айтты. Алдыртып таста деген сөздер болыпты. Енді оны бәрін қосып айтып отыр. Қандай диагноз білсеңіз, айтыңызшы? Өзі айтты ғой, мен сол жақтағы қызымның жүрегінде ақау бар деп айтты деді. Мен ол қазір
ине салып емдейт дедім абы, сөйтіп айтты. Бір маған айтқан кезде. Содан сіз ана ретінде енді сіз әйелсіз ғой. Енді жанын түсінесіз ғой дегенім ғой. Иә, ол еңілік 5-6 айлығында өзі кетіп қалды бәлінсаға. Бәлінсаға неге қалқаманға қатынап жүрді? Ол басында ұзынағаштан қатынап больницасына қатынап жүрді. Мен жұмыстан қатынап жүрген кезде сол бірге ұзынағашқа барып тексеріліп, қаралып жүрді ұзынағашта больницасына. Содан кейін тұрды да, ол больницадағылар бірдеңе деді, документ па, әлде ақау ма бірдеңе бар деді. Осы басында бірдеңеге түсіреміз деді. Эбертіға түсіремін деді ма, еңілік соған ақша керек. Бірге бардың ба еліңмен жүкті кезінде дәрігерге? Жүкті кезінде басында бір бардым, одан орта жақтарында уже сағат түсіремен. 3-4 айдан кейін ба, ол жұмыспен жүріп қалдым, ары бері жүрдім. Сонымен қош, не себепті кетіп қалды әйелің енді? Сен сондай жақсы болсаң. Не себепті? Егіз туылады деп, қуанып, шапқылап жүрсең жұмыс деп. Ішпесең, шекпесең. Жоқ, мен ішіп, мойнымен іштім, бірақ андай. Ұрасың ба, соғасың ба әйеліңді? Ұрмаймын ондай. Ондай болған жоқ. Ақылмен айтып түсіндіремін, мен еңілік қойсай деп. Сонымен неге кетті енді, жарайды? Не болды? Ешкім қуған жоқ. Ешкім қуған жоқ. Ешкім қуған жоқ. Өзі келін болып со ауылға түскеніне өзі оңбады. Шаңыраққа оң аяғымен кіргеннен. Со ауылға мен кетемін. Мен келінмін деп еліккен жоқ. Көңіліңіз толмады ғой келін. Болмады келін. Балама пышақ тықты. Адам содан кейін жібей ме оған? Балама пышақ тықты. Қалай пышақ тықты сонда? Арқасында. Арқама ғой. Осы туралы я бір дерек бар екен, экранға шығарайықшы. Сосын оны көп шығара білмеймін үйде. Осы міне шатақ болғаннан кейін үйде отыршы болды, қойшы, мен өзім шығып айтам. Ол мен кеткенімді қаламады, көшеге дос балам шығып кеткенімді қаламайды. Ал мен ұстап оның ән жерде бұлдыретін білемді, үйде отыр деймін көбінесе, шықпай ақ қойшы сен деймін. Бізде тағы намысым төгіл, несім не болғым келмейді. Ол үшін бүйтіп тұрды, алдымнан шықты, өйтіп шықты алдымнан. Сол кезде мен қолынан ұстадым, жынтысың ба деп айттым оған. Ей, тастап шықты деп едім. Артында дос балдарым тұрды. Сөйтіп шығып бара жатыр едім, арқамнан бүйтіп тұрып ұрды пышақты. Міне осы киімім болды, пышақ тұрған жері. Міне осы жері. Бұл пышақ тұрған жері. Сол жерде тұрып дабайласқан кезде артымды ұстадым. Өзі қан кәдімгідей ағып кеткен. Өзі тура беліме ұстаған кезде өзі қаным, қолым қып қызыл қан болып жатқанын көріп тұр. Сөйттім де ішке кірдім де еңілік ұстап алдым да комнатаға қарай сүйредім, сен жынтысың ба анам. Ол жерде біраз ұрысты енді шыны керек. Келініңізден қорқатын болдыңыздар ма сонда? Апа, негізінде осындай бір психологиялық, неврологиялық ауытқушылықтар болды ма еңіліктің? Еңілік екі қабат кезінде қатты не болды ғой жаңағыдай. Токсикоз болды, жаңағы нервісін, жаңағы угроза болды қан жүрісінен. Сол кезде бұл кісілер доғдырға да апармады. Екі қабат кезінде де көшіп деген жоқ қой? Мұна бала арақ ішпем деген бала түнсінде, мұна жүгерде мұнандай жағдай болғанда түнсінде арақ ішіп кепті. Сол кезде аяғынан зорға тұр, шешесі де бар екен. Аяғынан, мен де бармын ғой, зорға тұрған жоқ аяғынан. Сол кезде зорға келгенде еңілік өзінен ұстай алмаған ғой. Сондай жағдай болған болу керек. Жүктіліктің қалай өткені жөнінде біз еңіліктің өзінен сұраған едік. Неге десеңіздер, бұл өте шын мәнінде жауапкершілігі мол кезең. Жүкті екен деп тек қана әйел міндетті емес балаға қарауға, мына іштегі шарананың өсіп жетілуіне. Ата-ана, яғни әке де қарауға міндетті. Ол менің енді жеке субъективті позиция. Жоқ, әке, маған біраз сөз берші. Еңілік екі қабат кезінде міне құдағидың бетін міне қазір көріп отырмын. Сол дұрыс па енді мінекей? Арада алты ай өтті. Міне бір көрген жоқ, мен қазір көріп отырмын. Біз қазір мына жүрегінде балалардың неге ақау болғанын бір түсінуге талпынып жатырмыз. Тағы да қайталаймын. Ақаумен балалар деді. Өте бір жауапкершілікке толы кезең, біз бұған бейжай қарамауымыз керек. Сондықтан да жүктілігіңіз қалай өтті деген заңды сұрақты біз еңіліктің өзіне қойған болатынбыз. Оның жауабын тыңдайықшы. Мен үйге жалғыз екі қабатпын. Мен аяқ асты угроза болып бір нәрсе болсам қайтам, байым мені үйге тастайды деп кетеді. Байым айтты, бүгін қалсайшы қасыңда кішкене не қой деп. Ал анандай учетқа тұру, не тұру, маған проблема болды. Маған ұзынағаштан айтты, қалаға барып қалада туғаның дұрыс болатын еді деді. Сол жаққа ауысқан үлкен мына жерде саған кішкене қиынырақ болады ау деді. Неге деп едім, сен мына балаң ауру деді. Не маған жаны ашқан жоқ, мен токсикозбен былай қиналып жүрмін. Не жегенге, не ішкенге шынымды айтсам жарымады.
Мен мына операциядан чыкканы, ар бир деген мен. Эгер кескенин өзүн мен көргөндө, биринчи көргөндө ичинде кан жыланып, тата сүрөткө түшүп көрсөттүм. Эй, акеш. Мен кызымдын жүрөгүн карандай деп турдум. Мына балаңды бич көрсөттүң, жаңы кемедиң. Мен чыдай алмайм. Наңып кемедиң сен. Сен акешсиң го, жарайды. Жүрөктөрүн калай чыдады осындай баланы өстүп аткан айда сендердин кандарың го, Кудагый. Мен кемес го, маган бием болот ал. Мен неге жүрөгө тийиспин? Мен неге оны басырап бағып, дәрісін беріп жүгіруге тиіспін? Бір тиіні мұсы моральный поддержка жасамадыңдар, не бір тиін ақша кеп бермедіңдер. Ақиқат ақтаруда егіздердің анасы еңлік Асқар қызы жағдайын жарнамадан соң баяндайды. Бірге тұратын болса, менің айтқанымен жүреді. Мамасы итакта өзінің айтқанымен жүргізіп қойған ол баланы. Қазір итакта бала... Жаңа балалар өзіңіздікі деп есептейсіз ба? Сеніңсіз ба? Өзіңіздің балаларыңыз ба? Иә, иә, иә. Бұл заңды сұрақ шын мәнінде сіздің өз әрекетіңізден туындайтын. Ола ма рұқсат беруге бала? Ой, ұстап көрмеген ғой бұл баланы. Ой, көр. Бұған балаңды көр. Менің емес, сенің ғана. Құрар сөзінде тұрмады. Дәл осылай студиямызға күйеу баласын кінәләп, Мырзангүл Әбдікәрімова келіп отыр. Сөзіне сенсек, құрсақтағы шараналардың шалалығын естіген әке қайрылмай қараусыз қалдырып кеткен. Ал Тұрар Жалғаубаев, қашқын келіншегімді осыма ұстай алмадым. Қыздарымның жанына жақындатпаған жарымның өзі деп жауап қатуда. Ең сұрақсы арада алтай өткен бұл отбасылық дауға нүкте қою үшін студиямызға еңліктің өзін шақырдық. Бәріқтарыңыз қазір өткенді айтып жатырсыздар ғой. Енді өткенді айтқанда адам іші жылыма пышаққа балама бізді деген бүйтіп ұстағысы келеді ашша алақанды жұмса жұдырғында. Баламды деген бір шыбықпен айдайды. Жарайды, бір-бірлеріңізбен тіл тауыспадыңыздар, жараспадыңыздар, ажырастыңыздар. А жаңағы баланың ешқандай кінәсі жоқ қой, екі бала. Тем более егіз бала, егіз бала екінің бірін бере бермейді. Ол егіз баланың тем более жаңағы диагнозымен болып тұр. Енді оған неге қарайласпайсыз? Диагнозы туралы таныңыз. Сұрағым келіп тұр да, шарана қанша айлығың кезінде осындай 4 ай деді. 4 ай ма сондай? 4 айында солай деді, иә? Ақау жүрегінде ақау бар, бір балада деді. Сол жағында деді, сол жағында. Оған енді не себеп болды екен деген сұрақты қойған шығарсыз өзіңізге. Неге бұлай деп? А, мен ауру емеспін, еңлік ауру емес. Сынақ шығар ба, білмеймін. Не деп ойладың? Не себепті деп? Енді өзі көп ашуланды ғой, көп нервсетеді өзі. Болар болмас деген. Мен ондай сұрақ қойған жоқпын ғой. Қойған жоқсың бұл сұрақты. Ал қояйықшы бүгін. Бүгін біздің студиямызда міне кардиология саласының маманы келіп отыр. Жалпы жүрек 4-5 аптада анасының құрсағында сол кезде даму кезеңіне өтеді. Себебі өте көп. Бұл жерде тек қана жаңағы айтқандай жүктілік кезіндегі стресс немесе басқа деп тек қана соған сүйеуге болмайды. Себебі көп. Мүмкін негізгі себеп қайсы болып мүмкін инфекция болды ма, мүмкін бастысы осындай диагнозбен туылған балалар аяққа тұрып емделіп ел қатарына қосылып кетуі мүмкін ғой. Ол мүгедек емес пе? Жоқ, ол басқа қатысты дүние емес ол. Клапандардың дұрыс жабылмауы ғой жалпы диагноз деген сол. Обычно қарынша мен жүрекшенің арасында клапан жабылып үлкен қан айналым шеңберінде осы бір механизм жабылуды атқарады. Ал ол жерде кішкентай жетіспеушілік болғанда сол үшін ана аускультация кезінде сырыл естіледі. Содан анықталады баланың жүрегінде пароктың бар екен. Ол деген орталық жүйке жүйесіне немесе жаңағы бала сал немесе тағы басқа деуге болмайды. Оны дер кезінде ота жасап клапандарды қалпына келтіретін болса ол өмірге қабілетті адам болады негізінде. Бағана басында сіз сұрақ қойдыңыз. Алып қаштың ғой, сен өзің ұсындың ба дедіңіз. Сонда мынандай жауап болды да, қыз мен үйленейік деп айтты, мамалар, үй жақтағылар үйленейік деп айтты. Мен деген жоқ та мына жерде. Мен деген болмаған еркекте отбасын қалай ұстап тұрады. Мен еркекпін деп өзі, мен шешім қабылдадым демеген. Дұрыс айтады. Қазір де мен білмеймін, мен білмеймін, мама айтты, анау айтты, мынау айтты. Сен жоқсың ол ортада. Түсініп тұрсың ба, сен өзіңнің орныңды таппағаныңша, қай жерге барсаң да, басқа әйел алсаң да, сен мамаңның ұлы боласың, келініңнің құлы боласың, болды. Мұндағы басты гәп, өзін жоғалтқан. Қайша айтқанда гиперопекасы ма? Гиперопекадан бұрын бала өзін әлі танымаған,
мен азаматпын, мен отбасы құрғанда мен главныймын деп емес, мамасы бөлек шығасың десе шығат, шықпайсың десе шықпайды. Әлі балалығы кеткенде ойлаймын ол кезде. Сіз өзіне деген ер азамат ретінде сенімі жоқ. Еңлікке жүкті кезінде қандай витаминдер алып бердіңіз? Ішті ма? Мысалы, фолиевая кислота, ішті ма солар? Витаминдер. Үстеңке берген жоқ әке қызым. Ол мен тамақтануы қалай болды? Ол мен жеті Алтайдан кейін кетіп қалып дедім, әпкесіне саяхат. Алтайға дейін. Алтай деген уже үлкен срок. Алтайға дейін. 16 аптаға дейін уже бала жетіледі. Соған дейін қандай витаминдер бердіңіз? Өзі сол квартирада болды ғой, жетіні алып жеді. Квартирада болған жоқ, Алтайда. Тәтемнің жолы ғой болған. Қайын сіңлімде. Сіз өзіңіз вообще жаңа балаларды өзіңіздікі деп есептейсіз ба? Сенімсіз ба өзіңіздің балаларыңыз ба? Иә, иә, иә. Бұл заңды сұрақ шын мәнінде сіздің өз әрекетіңізден туындайтын. Қазір мінекей сарапшыларымыз еркектік мінез, өз өзіңді қолға алу, өз өміріңнің қожайыны болу туралы мәселені айтып жатыр. Түсініп жатқан шығарсың деген ойым, үмітім бар менің енді. Айтшы, осы студияға не деп келдің? Белгілі бір жоспарың бар ма? Әгәрәке былай болса мен былай істеймін, былай болса былай істеймін деп. Жоспарым. Енді не сұраса да мен беруге дайынмын ғой. Еңлік не сұрайды. Өзіңнің тегіңді бересің ба балаларға? Берем. Текті беру дегеніміз жай өзің қараман қағазға фамилияңды жазғызып қою емес. Иә, оны қамқорлық деп ақ не сұрайды, соны тауып бере аламын ғой қолымнан келгенше. Жалақыңды беруге міндетті боласың. Заң бойынша алимент дегеніміз қазір не айтсам бола ма? Енді 25% иә? Қателеспесем. Екі балаға 33% табыс. Екі бала 33% өзінің табысын беруге міндетті. Иә. Психосоматика жағынан келетін болсақ, жүрек деген негізі өмірді, қуанышты, махаббатты талап етеді. Мысалға, витаминнің өзін, витамин алып бермедім ба деп мына кісілер айтып отыр, витаминнің өзі жақсы сөз, жылулықтың өзі витамин мысалға. Ал жүкті кезде мысалға бізде кезінде де мысалға қазақтар айтады, ауыр аяқ әйел адамдарға, екіқабатты әйел адамдарға ауыр сөз айтпа, дәмет қалмасын дегендерді айтады. Мысалға, жүкті кездің өзінде балада психология дамиды, психикасы. Жүрегі, құлағы бәрін естіп жатады. Ал жүректен ақау пайда болса, онда внимание, махаббат жетіспеушілік. Онда балаға деген, ол әке мен ананы, бала деген айнасы. Мен 93 мың пенсия алам, 25 мың қызыма ақша бердім, қарағым. Витамин керек. Ана организм тіреп өте еткеніңді алып ал, дәріңді алып ал деп 25 мың ақша берсем, қызым тұқ қойған жерден сумкасынан алып, мына бала жұмсақ қойыпты. Онен кейін қызыма онлайн арқалы 80 мың ақша алдырыпты, кредит. Оны өзім төлейім деген төлемеген. Тұрар, қанша алып едіңдер қарызға? 70 мың теңге алдым мен, сіне керек мойындайын. Не үшін алып едіңіз оны? 70 мың теңге? Бір керек болып қалып, өткен мен зарплатам сөйге дос балам өзім кредит алып берген. Қайтару керек деген ойланбады? Қайтардым мен, төлеп бердім 4 айға ма, 6 айға алдым ғой. 4 айын жауап бердім. Сен емес қой бұл апамыз төлеп берді ғой? Аллах, ол 4 айын жауап бердім, 2 айға қалды. 2 айдан кейін ол 2 айға қалған кезде ол кетіп қалды ғой. Ол мен ұмытып кеткенмін, төлеп тұрғанмын, ол жабылды деп ойладым мен. Ең басты балаларыңды ұмытқан жоқсың ба? Сенің 2 егіз балаң бар екен ғой. Ұмытқан жоқпын. Бірақ көрмегенсің. Көрсетпеді вообще, көрмедім мен. Көрсетпеді? Көрген жоқпын. Маған айтты. Расын айт, көрсетпеді? Өзің бармадың ба көруге? Әлде өзің бармадым дейсің бе? Нақтысын айтшы болды. Бірақ жазған жоқ, шыны керек. Не? Балаң дүниеге келді. Бәнсіден алып кетті ғой өздері. Бәнсіға шығарып салуға бір бардым. Шығарып алуға бар, осыны не істеймін? Апамызды қайда тұратынын білмейсің? Білемін ғой бәрін. Білесің. Бәнсіз туған жерде шығатын кезде осыны босанды деді ғой. Мен саған нақты сұрақ қойдым, Тұрар, қашпашы. Көрсетпеді ме, әлде өзім бармадым деп айтасың ба? Нақтысы, бір ғана сұрақ. Бір ғана жауап. Бармадым оны. Бармадым. Міне мойында болды ғой. Бір не звондады, қыз звондады. Вообще еңліктер шатақтары болмасын, еңліктен аулақ жүріңдер, еңлікті өзім шығарып аламыз деп. Сонымен алып кетті, содан кейін. Біреудің сөзіне еріп жүріп, сіздің немереңіз ғой. Даже келіңіз, Патыр, сенің әйелің кеме десе, вдруг у него там депрессия болып кеткен шығар. Ондай да болады. Кеме десе сен кеме қоясың ба? Тұңғышың, тем более сенде екеу. Алып кетті ғой, жоламаңдар деді ғой, бізге жоламаңдар. Жолама десе де қару керек. Апасы ма, тәтесі ма, біреу звондап. Оны танисыз ба? Біз өзіміз жоқ, танымаймын мен, телефонмен сөйлесемін. Танымайтын адам ғой. Тем более телефонмен сөйлесемін. Еңліктің қазіргі таңда қалауы қандай? Оны анықтау мақсатында бүгін еңліктің өзін студиямызға шақырған болатынбыз. Ендіше еңлік Айдарды қарсы алайықшы, оның ақиқатын естіп көрейік.
Еңілік сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Әңгімемізді сәл әріден бастайықшы. Тұрар деген жігітпен танысқаннан кейін, өзіңіз ұсыныс айтыпсыз. Әйелің болайын, алып қашып кетмені деп. Әй, ә? Сезім болды ғой. Сезім менде жүре ашылды. Мен бір дегеннен көргенде бұны басында ұнақтыған жоқпын. Енді осы еркектен екі бала туып отыр. Иә, көтеріп отырмын. Мынау шаңыраққа келмес бұрын. Болашақ жарыңмен кіммен біз тұрамыз, қайда тұрамыз, қалай тұрамыз, осы тақырып туралы әңгіме болды ма? Енді оны барғаннан кейін шешеміз деді. Әзірге менің өзімнің әке шешем бар. Сіз барғаннан кейін бұл шаңыраққа сіздің күткеніңіз ақталған жоқ па, үмітіңіз? Жоқ. Содан соң осы шаңырақтан кетіп қалдың қой сен. Иә, почти 7 айымда. Неге кетті? Не себеп, иә? Доғдыр маған айтты, сен баланы бұяқта туа алмайсың деді. Тем боле, на екі балаңның жүрегінде ақау бар. Баланың ақауы со 5 айында білінді, ішімде жатқанда. Осы жағдайда, осы уақыт аралығында бұл жігіттің белсенділігі қалай болды? Айттың ба, мен түк ештеңке білмедім деді ғой. Айтпесем келер едім, барар едім, көмектесер едім деп айтып жатыр. Мен айттым. Мен осындай болып атырмын, мынандай жағдай дедім. Одан қала берсе мен қиын алып жүрдім, өзімде стрессте жүрдім. Әрине. Мынандай болып көп болып ісіп кеттім. Бір баланы аяққа тұрғызу оңай емес. Бұл жерде екі бала. Иә. Емізуің бар. Иә. Сүт мәселесі. Иә, маған еще врачтың өздері айтты, что-то сен көтергеніңе қарағанда барған сайын сүтің де тартылып бара жатыр деген. Қиын болды өзің. Иә. Мына кісіден көмек сұрадың ба? Тартылып қалды ғой сүті, екі айдан кейін тартылып қалды. Мен осындай болып жатырмын, ішімде балам мынандай деп шықты деп едім. Енді алланың бергені ғой, енді өмірге келіп басын, өмірге келгеннен кейін көреміз. Қазір қанша айлық? Қазір екеуі 5 ай. 5 ай. Айым, күнім деп. Иә, өзім қойдым. Өте керемет, есім шын мәнінде. Айым бар, күнім бар, байым жоқ. Солай болып тұр ғой. 5 ай уақыт өтті, аз емес, келіп көрген жоқ. Айым, күнім екенін білесің бе есімінің? Ұнайды ма, әдемі ба есім? Әдемі ғой. Түрлері қандай деп ойлайсың? Басында жіберді, босанғаннан кейін алғашында суретін жіберді. Қазір мен көрсетемін экраннан, қарашы мұқият. Басында суретін жіберіпті. Алыс емес қой. Барсаң болады, көмектессең болады. Хош, қарайықшы қазіргі таңда еңлік, айым, күнім апасымен бірге қалай өмір сүріп жатқан. Мен көрсеттім ғой, саған көрсетті ғой, сен жіберді ғой. Телефонмен. Мынау операциядан шыққан кезі ғой. Жатқан, реанимацияда жатқан кезі мынау. Енді дәрігерлер не деп жатыр? Дәрігерлер бұл қызыма ота жасады. 3 айында. Енді 15 күннен кейін тағы кел деп. 15 күннен кейін тағы кел деді. Бұның жүрегінде өкпе ортасында тесік бар екен. Сол тесікті жүректің қабыршығы арқылы бітедік деді. Бұл қызының еще жүрегінің трубасында қысып қалған деді. Соны аяқ арқылы жасайды екен ғой. Аяқ арқылы жүрегінің трубасын ашамын деді. Тамыр арқылы. Тамыр арқылы. Ал екінші қыз? Екінші қызда да сол жүрегі. Онда да бар дейді ақ. Ақауы бар. Оның да жүрегінде трубасы қысып қалған. Мынаны болғаннан кейін оған жасаймыз дейді. Егіз болғанменен екеуі басқа иә? Бір жұмыртқалы ғой иә? Жоқ, екі жұмыртқадан бар. Екі қандай ғажап, ә? Енді суреттерге қарап отырсыз. Көрдің бе, жүрегің ауырмайды? Тәтті ме? Балапандар? Иә. Келесі сюжетті көрсетейікші мынау кейіпкерлерімізге қарап өтсін. Алтайдың қалай өтіп кеткенін. Бұл жалдамалы ма апа? Жалдап тұрасыздар ғой, біреудің үйі ма? Апау жыламаңыз. Әлақ, балалар айығып кетеді, аяғына тұрады, асырайды сізді әлі. Қуанышына куә боласыз. Өзіңізге басты денсаулық берсін Алла Тағала. Айтқаныңыз. Сіздің тұңғыш ұлыңыз ба осы? Тұңғыш немерелеріңіз, демек.
Енді жарайды, олыңызды айтайық, балалық болды дейік, ашуға берілді деген сіз анасыз ғой. Кішкентай балаларды сіздің қаныңыз ғой, сіздің немереңіз. Неге сіз соны іздеп бармадыңыз? Неге маңдайынан ескеуге сізге ондайға дәрежеңіз жетпеді ма сонда? Жоқ, барғанда вообще неміз ғой, еңілікке вообще суып кеткенмін, еңілік вообще нағып кеткенмін. Жоқ, еңілікке суыдыңыз жарайды. Балалардың кінәсі жоқ қой. Балалар болғанда мен больницадан шығарып алуға барайын деп нағылдым ғой, содан кейін уже вообще жоламаңдар деді, еңілікке вообще келмеңіздер деді. Жұптасып жараса алмаған жұбайлардың жағдайы не болмақ? Шағын жарнамадан соң жалғастырамыз. Эфирде астарлы ақиқат. Күнім мен айым бар, байым жоқ. Қыздарымның кеселін естіп, керексіз еткен күйеуім көмектессін, деп студиямызға еңлік айдар келіп отыр. Тегін бермей тастат деген әке, бәріне кінәлі әйелім, достарымның көзінше таяққа жығып, тіпті арқама пышақ сұқты, дейді Тұрар Жалғаубаев. Ол жағдайға анасы күмісте куәгерлік етуде. Жүректерінде ақау бар балаларға әкесі тегін беріп, тектілік танытама. Қыздарын көріп, әкелік мейірімі оянама. Дәл қазір білетін боламыз. Мынау сізде қолыңыздағы мынау диагноздар ма баланың? Иә, баланың берілгендері. Мүмкіндік болса, мен сізге қазір берсем болады ма? Содан кейін сәл уақыт тағы да бөліп қарап өтіңізші, иә, одан кейін өзіңіздің нақты бір шешіміңізді, ойыңызды айтсаңыз. Балалар аяққа тұра ма деген сұрақ ата-аналарды өте қатты мазалап тұр, рахмет. Баланың диагнозы бойынша ота бәрі жақсы жасалған. Неге мән беру керек қазір? Енді баланың күтімі жайында анасына ескертілген болу керек. Ерекше күтімді қажет етеді ме? Тымаққа сап қойып, керегенің басына іліп қоятын күтім қажет емес. Үйде күнделікті кәдімгідей күтім керек. Дәрілерін уақытылы бересіздер. Баланы ден сау баланы қалай күтіп баптайсыздар, солай күтіп баптау керек. Бала түфай-түфай, маманның сөзіне мен 100% сенем, бәрі жақсы болады, аяққа тұрады деп жатыр, ең бастысы күтім қажет. Ол әрине әумин, бәрі жақсы болсын. Сонымен еңлік, сіздің талабыңыз, үмітіңіз қандай? Міне Тұрар, 5 ай бойы көрмеген жігіт келіп отыр анасымен бірге. Не айтпақшысыз, не талап етесіз? Екі баласын қалай таптырды, солай қарасын. Сенбей ме? Менімен бірге доғдыға кетсін, көрсін, баланы қандай екен. Сонымен Тұрар, басты сұрақ, сіз осы егіздердің әкесімін деп өзіңізді ресми түрде атайсыз ба? Әрине. Ешқандай күмәніңіз жоқ қой? Қандай күмәнім жоқ. Демек, сіз әкелікті мойындайсыз? Аха, мойындайым. Оны маған ғана, ауызбен ғана емес, құжат жүзінде қол қойып, өзіңіздің тегіңізді бересіз бе? Иә. Егер ЗАГСке тұрмайтын, бірге тұрмайтын ойларыңыз болса, тек қана жаңағы әкелігіңіз сіз мойындап отырсыз, только алиментке ғана жазады, алиментке жазады, жаңағы әкелігін тегін ауыстыру жөнінде, әкелік тегін бересің ғой тегінді. Иә, иә. Тегін өзгертеді. Тек қана алимент қана өндірілетін болады. Ал бұл бірінші вариант қой, дейді қан. Бұл ең енді заңмен деген. Екінші вариант әрине. Екінші вариант еңілік. Қайтадан бірге тұру деген ой бар ма сенде? Бірге тұру? Бірге тұратын болса, менің айтқаныммен жүреді. Менімен бірге тұрады. Бөлек тұрады. Екі баласы керек па? Екі баласы үшін жүреді. Тоқта. Осы сөз үшін ғой адам наған. Менің айтқаныммен жүреді деп сен мамасысың ба оның? Мамасы мен шешем бұны. Мамасы итакта өзінің айтқанымен жүргізіп қойған ол баланы. Қазір итак бұл бала... Өзінің айтқанымен жүрмейді. Сен мысалы қазір мына жерде әйелдікке алайын деп жатсың ба бұл кісін? Сенің айтқаныңмен жүретін? Айтшы, егер әйелдікке алатын болсаң айт онда, әйелдікке алам деп. Бұл сенің күйеуің ғой. Неге сенің айтқаныңмен жүру керек? Егер бұл табыс тауып отырса, табыс кіргізіп отырса, неге сен бұның айтқанымен жүре алмайсың? Жүре алмаймын мен. Маған басында... Төмен тұру деген жоқ па сенде орын? Жоқ, ондай тұру жоқ. Мен саған бүйтіп айтайын, менде көп балалы анамын, иә, мысалы. Менде де ер азаматым бар. Сенде бар характер, менде де бар. Бірақ дегенмен ер адамнан бір саты төмен тұруың керексің. Сенде қандай характер болсын, сен жұмыста бөлексің, далада бөлексің, үйге барғаннан кейін сен келіндік міндетің де, немесе бөлек тұрсаңдар, әйелің болып сен хотя бы дауысыңды жеріңнен сәл болса да төмен түсірмесең, сен даже екінші байға түсесең, әне дұрыс айтады, бақытты болмайсың. Қазір біз бәріміз еңлік ал не болады деп, ал шеш не істейміз төрелігіңді айт деп еңліктен сұрап отырмыз. Ал сен не дейсің? Мен саған тағы да сол сұрақты қоямын. Шешілсең, шешінген судан тайынбас. Нағыз етек. Бұлай татуласасың, жарайды.
Қолыңды сен, қолыңды жайма. Жайма қолыңды, алып қой қолыңды. Басқанда жарайды, татуластыға. Сенің жасап жатқаның харасмент, ол да қылмыс, қылайша айтқанда айтушы. Ал не үшін келдің? Иә, мен сұрайым. Не айтасың? Қыздарыммен көріп тұруға басмақ. Көріп тұру? Көрбей де өзі қаласып, бірге тұрсақ, бірге тұрайық. Сендердің араларыңа түспей қояйын. Бірақ мен қызымның қосылғанына қарсымын. Сендер сөздеріңде басында тұрған жоқсыңдар, аяғына дейін тұрмайсыңдар ау деп үміт қорқам мен. Апа, қараңызшы, ауырыспайық жастарды. Хош, бұлар енді мен ойымша қазіргі бағдарламада бірден шешпейді, не боларын ары қарай. Бастысы мынау, кісі өзінің үмітін, ниетін, өтінішін білдіріп жатыр. Оған да Құдайға. Ерлі зайыптылардың арасында ес түскен түседі дейді, сол үшін еш тарап түспеу керек. Бала екеуіңіздікі, екеуіңіз ғана шешесіздер бұны. Мына кісі енді әкелікті мойындағаннан кейін тегін бергеннен кейін балаларына заңды әкесі болып табылады. Бұл дегеніміз, мына кісінің өз балаларын көруге құқысы бар. Бар. Мен қарсы емеспін ғой. Қай уақытта кеп көрем десе де көрсін. Міне, көрдің бе? Есігім ашық деп отыр. Бізге бір аштар айтып отыр. Дұрыс квартир болсын, балалар анандай сыйрыс, анандай мындайлы болмасын, дұрыс қараңыздар, бағыңыздар деп отыр. Мені соны мойнына алама екен енді мына бала. Квартир өшірден жалдайсың ба, аласың ба, мына кісілердің көзінше айтып, мына жерде шешіп ал қарағым. Мені босатсын, шаршадым мен. Мен өзім өмірім бар ғой, кәрі адаммын. Жылап еңіреп, сенің қаның, сенің балаңды көтеріп, мені бүйтіп жүрмін. Күндіз түні, көрдің ғой жаңа, қандай қалда жүрміз біз. Қандай квартирде тұрмыз біз, а? Сол қалге жеткен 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 Уақыт алда ғой. Уақыт алда. Басты құқықтарыңды біліп алдыңдар, заңды біліп алдыңдар. Дина ханым, еңлікке айтарым бар мен. Еңлік қойесің, еңлік. Қазірден бастап өзін қолға алсын, қазірден бастап ішкі жағдайын реттесін, агрессия, ашу, ызаның бәрін ұмытып, ішкі гармонияға келтіру керек. Оның бәрі бала деген біздің айнамыз. Оның бәрін сезіп жатыр бала. Анасында гармония бәрлігі жақсы болатын болса, о бастан екеусінде бәрі жақсы болған болатын болса, Аллах Таалада оны көріп тұр. Баламен бізді не үшін сынайды? Баламен сынайды, ол ата-ананың істеген қателіктері үшін сынайды. Екеусінде бәрлігі жақсы болатын болса, бала да жақсы болушы еді Аллахтың қалауымен. Қазір екеусін емес, баланы ойлайтын кез. Екі баланың денсаулығы. Маман айтқандай, біздің басты мақсатымыз сенің жүрегіңде құлт еткен болсын балаға деген сезім ояну керек. Бәлкім экран саған әсер етпеген шығар. Бәлкім білмеймін енді. Сондықтан да егіздің сыңары қазір мына студиямыздың сыртында. Анасының рұқсатымен, апасының батасымен мен осы сыңарын осы жерге студияға шығарайыншы. Анасының қолына тапсырайын. Шығара ғой әке. Осындай ерекше жағдай. Тұңғыш рет 5 айдан кейін. Осы жерде Дина ханымның айта кетейінші. Көр, айым ба, күнім ба келген біздіге? Жол, күнім келді, өйткені айым операциядан шыққаны келді, ұшқайда шығарма деп айтты. Қазір бәріміз жарқыраймыз, күнім өткені келе жатыр біздің студиямызға. Ал қошемет танытайық, баланы қорқытып алмай. Ау, баспалдақтарда мен қорқып тұрмын. Олама рұқсат беруге бала ұстап көрмеген ғой бұл баланы. Көрсетті. Құрған балаңды көр. Менің емес, сенің ғаны. Дүйатақ болды ғой студияда көргендеріңіз балаларды. Ертерек келіп көруіңіз керек еді ғой Құдағи. Көрді ғой, кеші жоқ, жақсылықты. Көрімдігің бар ма деп сұрап жатыр біздің мынау студиямыз. Періште ғой бұл, періште. Міне Құдағи, сенің балаңды міне өсіріп бердім. Қандай еді қазір мінекей. Күміс апа. Әпелеп бағып отырмын. Немереңізді бір ескедіңіз. Бала балым, немере жаным дейді. Ауырып жатырмын. Қалай екен? Жыласа бірге жылап отырмын. Қуанса бірге қуанып отырмын. Жаңа суреттен көрдіңіздер ғой мені. Әжесіне ұқсайды екен, ана, баланың әжесіне. Баланың мамасына ұқсайды екен. Сарылығы, әйелі кеуіне сай, лайықты. Жұбы жарасымды. Жарасып тұр, бірақ адамды өзгерте алмайды. Мысалға еңлік кімді өзгерткісі келеді? Бірақ алдымен өзін өзгерту керек та. Өте дұрыс. Сол үшін жауапкершілікті өздеріне алып, әркім өз басын реттеп, бірінші өз-өздерімен жұмыс істей бастау керек. Содан соң. Содан кейін барып уже. Сосын апау, мынандай нәрсе қараңыз. Кемшілік іздеймін, табам деген адам аяқ киімінің ішінен нәскидің тесігін көреді. Әңгіменің ашығын айтайын. Ол қазір бұл өткенден анау кінәлі, үйтіп еді, бүйтіп еді дейтін болсақ,
біз мына жерде екеуін даула бытшын шығарамыз. Сондықтан сіз балаларды күтуден жауапкершіліктен бас тартқыңыз кеп тұр ма? Біз оған мүмкіншілік жасап екеуінің басын қосайық. Сосын сізге айтарым, екі жастың ортасына есіңіз кетпей, балаңызға сенесіз ба? Беріңіз өзіне. Баланы жіберу керек. Балаңыз өте ақылды жігіт, өте мейірімді. Просто түсінесіз ба? Бұл жаңағы сіздің тәрбиеңіз гиперопекадан шыға алмай тұр бала. Иә, түсіндіңіз бе? Сол үшін жаңа бір нәрседе байлаулы тұрған итті босатсаң, бет ауған жаққа кетеді. Бос тұрған ит айналып қайттан үйіне келеді. Сондықтан да бұл адамды жіберіңіз, өзі емін еркін өмір сүрсін. Мына жауапкершілікті сезінсін. Сіз мәңгі емессіз. Біз бірінші не істейміз осы студиядан шыққан бойда? Бірінші ЗАГС-ке барамыз. Ондағы басты мақсатымыз балаларға тек беру, яғни әкелікті мойындау. Барасында айтасың, мен әкесімін, мен мойындаймын. Енді құжатқа да менің тегімді жазып қоюларыңыз керек, сол үшін көмектесіңіз. Мен екі балаға куәлігім. Сенбесем қарақтың куәліктегі жазуды біз өзгертеміз. Ол бір. Екінші шаруа енді еңлік ақыл мен сабырға келіп, есігім ашық. Қайда тұратынды сен білесің деп айтып жатыр. Біз енді екеуміз ойланайық, еңлік қандай гүлдерді жақсы көреді. Қай тәттіні жақсы көреді. Соның бәрін ойланып, ертең соның бәрін алып үйіне барайық. Сол жақта емін еркін жағдайда, сарапшыларсыз, камерасыз қызыңды көр. Айым сені күтіп тұр, мұнда тек қана күнің ғана. Содан кейін барып, бір 10 сағатта әңгімелескеннен кейін, іштегінің бәрін тарқатып айтып алыңыз, апа. Бір сол күні бір жаққа бір подружкаларыңызға барыңызшы үйіне, содан кейін шешім қабылдайсыздар. Әгер әке жұп болып, отбасы болмаймын десеңіздер, онда алимент өндіру мәселесі бойынша сотқа қалай барамыз, не жазамыз, еңілік біз сізге әрине көмектесеміз. Әгер әке ортақ мінеке қайтадан міне қол алысып, балаларымызды көтеріп, бірге сүйрейміз, бақытты боламыз десеңіздер, онда біз әрине мұнда қуанамыз сіздер. Үйлену оңай, үй болу қиын. Жұбайлар жұбын тауып, толқындары тоғысқанда түрлі жайтқа тап болып жатады. Ерлі зайыптылардың арасына есі кеткен түскендей ересектер ерсі қылық танытпаса екен. Бастысы балалар ауырмасын, адамдар жаңылмасын. Сау болыңыз.